Фаризажан, Фаризамыз. Өмірде ақындардың бәрі жалғыз. Я, ол рас, өмірде тек ақындар ғана емес, дәл осылай жан тебірентер ән де жалғыз. Бұл өлеңге композитор Әбирбек Тіналиев ән жазған. Ән болып шырқалмағанда мүмкін Мұқағали Мақатаевтың көп өлеңдерінің бірі болып қалар ма еді. Ән тарихына үңілсек, Фариза 1987 жылы дүниеге келген. Мұқағали Мақатаевтың өмірінің соңғы кезеңіне арналған пьеса жазуға Жамбыл облыстық театрынан Шәмші Қалдаяқов пен Оразхан Ботықовқа тапсырыс берілген. Әннің тұсауы ең алғашқы рет Республика сарайында өткен халықаралық ақындар айтысында кесілген. Әнді естіген әлеумет бұл туындыны аса зор ықыласпен қабылдап, артынша ән жұртқа жайыла бастайды. Фариза, Фариза жан, Фариза қыз, өмірде ақындарды бәрі жалғыз. Жылай жүріп, өтіріп, күлесің де, жүресің де, оясың, жүресің де, жүресің де. Ал енді Фариза апамыз осы әнді қалай қабылдады дейсіз бе? Оған біреулер осы жаңалықты хабардар етіпті. Бірақ ақын апамыз өз естімейінше таңданыс білдіре қоймаған. Кейін ән тұсауы кесілген айтысты теледидардан тамашалаған. Бірде осы әнді үйінде орындап беріпті Әбирбек ағамыз. Сонда көзінен тамшы жасы үзіліп, тебіреніп тыңдап отырған ақын апамызды оператор анық түсіріп алған екен. Міне тарих. Осылайша аңызға айналған ақиық ақынның сырласу жырына Әбирбек ағамыз осылайша ән жазып әр берген екен. Қазірдің өзінде көптің аузынан түспейтін бұл ән өз дәрежесінде шырқалып жүр. Фариза, Фариза жан,